Немістерде ретина имплант атты зағип жандарға арналған құрылғы бар, жасалған. Ол үшін науқастың көзіне микрочип енгізеді да, енді адамдардың жоғарыдан тылсымнан көз сұраудың керегі жоқ, бәрі де бермейді ғой. Бірақ ғылым оларға көзін қайтарып беріп жатыр. Тылсымнан көз сұраудың керегі жоқ, бәрі де бермейді ғой. Бірақ ғылым оларға көзін қайтарып беріп жатыр. Яғни бұрын зағип жандар, көзі көрмейтін жандар микрочип арқылы бүгінгі күнде көре алатын болады. Ести алмайтын адамдар бүгінгі күнде ести алатын болады. Бұған қоса өзгелердің ойын оқи алатын мүмкіндікке де иеленеді. Мұндай кейбір адам енді биорганикалық болмысқа жатпас еді. Өйткені адамның жаңа деңгейі ғой. Оны адам деп атаймыз ба, әлде басқаша атаймыз ба, барлық нәрсесі жасанды болғандықтан. Қоршаған дүниені ғана емес, санамыз бен денеміздің ішіндегі әлемді таңғаларлықтай өзгертіп жатырмыз.